Біз алдыңғы сағаттарымызда қанттардың және майлардың физиологиялық ролі туралы тоқталғанбыз. Мұнда қанттың физиологиялық ролі жылу энергиясымен қамдап, дененің қуатын сақтау. Ал енді майлардың физиологиялық ролі болатын болса, оны жылумен қамдау. Былайша айтқанда, аш ішекке кіргеннен кейін глицерин және май қышқылын ыдыратып денеде запас сақталу арқылы денені жылумен қамдау болатындығын айтқанбыз. Енді бүгін өздеріңізге жалғасынан үшінші үлкен қоректік ақуыздар мәселесіне тоқталамыз. Яғни ақуыз деп жүргеніміз белок. Белок деген атауы гректің прето деген сөзінен шыққан. Яғни ол алдыңғы қатарда деген мағынаны беретін претон немесе белок терминнен шыққан атау. Енді ақуыз деп отырғанымыз біздің тіршілігіміздің тірегі, әр маңызды заттық негіз амино қышқылдардан құралған жоғары молекулалы азотты қосты заттарды айтамыз. Ол енді адам денесін құрайтын маңызды құрам болып табылады. Ол организмде үздіксіз жүріп жататын зат алмасуға қатынасып отырады. Жаңа клеткалар мен тікендерді құрау үшін қажет. Адам денесінде бұлшық еттердің тікендері, ішкі ағзалар, қан, тері, түк және тырнақ қатарлылардың барлығы ақуыздан тұрады. Яғни осы ақуыздан жаралған деген сөз. Одан басқа фермент және бір бөлім инсулин, гипофиз гормондары қатарлылардың барлығы да осының барлығында ақуыз болады. Яғни ақуыздан құралады деген сөз. Енді ақуыз организмнің жақсы дамуына себеп тигізеді. Мәселен, организмдерде ойлану қабілеті, микробтар мен вирустардан қорғайтын антител заттар. Яғни былайша айтқанда организмге енгеннен кейін микробтар мен бұлардың залалсыз ету үшін қолданылады. Қанда пайда болатын затты айтамыз. Демек осы қатарлар және микробтарды және олардан улануынан залалсыз ету үшін қанда пайда болатын заттар қамтиды. Былайша айтқанда осылардан құралған. Осының барлығының құралы осы ақуызға байланысты болады. Қанның күрделі ақуызы әдетте гемоглобин, қанды оттегімен қамтып жабдықтап отырады. Ал енді қан плазмасы, яғни қанның сұйық затын айтамыз. Оған қажетті жуғыштық қасиеттер беретін де осы белок. Ақуыздың молекуласы төтенше ауыр, былайша айтқанда адам дене салмағының 18%-ін ұстайды. Демек бұл организмдегі азоттың бірден бір қайнары ақуыздар болып табылады. Одан басқа тағы да ол денеде тағы да маңызды биологиялық актив заттар, мәселен фермент, гормон қатарлардың негізгі тұлғасы болып табылады. Сондай-ақ тұқым қуалаудың ұрпақтан ұрпаққа жалғастырудағы маңызды заттың бірі осы ақуыздар. Әдетте толған адамдар, тосқан адамдар, кәмелет жасына келген адамдарда күніне 3%, яғни 400 грамм айналасында ақуыз жаңаланып отырады екен. Яғни былайша айтқанда ақуыз амино қышқылына ыдырап отырады. Ал енді амино қышқылы жалғастырып азот пайда болады. Азоттың басым көпшілігі қайта құралып келіп, тағы да ақуызға айналып жатады. Былайша айтқанда бұл біраз денедегі сыртында заттар шығып алмасып отырады деген сөз ғой. Зат алмасып үздіксіз тоқтаусыз жүріп отырады. Әдетте денедегі әр 110 грамм ақуыздың құрамында 16 грамм азот болады екен. Қалыпты адамдарда әдетте азоттың денеге қабылдану мен шығарылуы тепе-теңдік күйде тұрады. Ал енді сәбилерде, жасөспірімдерде және денсаулығына келу үстіндегі науқастарда да әдетте шығарылатын азоттың мөлшері көп болады. Бірақ науқас адамдардың қабылдайтын азот мөлшері шығарылатын азот мөлшерінен аз болады. Егер адам денесіндегі азот ұзақ уақыт бойы жеткілікті болмаса, ішектің кілегей қабаты және ас қорыту бездері зақымданады. Осыдан барып тамақ қорытуы нашарлап, созылмалы сипатты шөку немесе тусыздану жағдайлары келіп шығады. Әдетте ауырған адамдарда көбінде белек азайып кететін жайттар көп кездесіп отырады. Дененің кейбір бөліктерінде әдетте ақуыз көп болады, кейбір бөліктерінде ақуыз аз болады. Мәселен, ақуыз мидың әдетте 13-тен 1 бөлігін, оның қан мен бұлшық еттің 4-тен 1 бөлігін ақуыз ұстайды. Әдетте ми салданған адамдарға көбінде ақуыз тоқтауға тура келеді. Былайша айтқанда белок тоқтауға тура керек. Енді адам ақуызды мал мен өсімдіктен алады. Яғни солардан дайындалған тағамдарды жеу арқылы осыдан келеді. Адамға ақуыз қайдан келеді дегенде. Ақуыздар әдетте пайдаланған кезде бұл енді адам денесіндегі бар ақуыздан бөлікші. Сондықтан олардың біздің организміміздегі құрамдары ақуыздарға былайша айтқанда амин қышқылдарына бөлініп жарылып ыдырағаннан кейін барып бізде осы нәрсе пайда болады. Барлық амин қышқылдарының әрекет ету механизмін ғалымдар былайша айтқанда зерттеу үстінде. Бұл ақуыз толық зерттеліп болған жоқ. Бұны енді біз бұл жерде зерттеп отырмағаннан кейін бұл жалпы біз адамға пайдасын қалай жақтарды екендігін ғана білсек болған. Енді адамдардың ақуызға деген осы қажетсінуі көптеген факторларға байланысты болады. Мұнда қайсыған дегенде адамның жынысы, жұмсалған ден еңбегі, тұрмыс шарт жағдайы сияқтылармен. Әдетте осы ақуыздарды біз ақуыз құрамы мол азықтықтарды ішуде. Бұның пайда зиян мәселесі несте шығармау керек. Былайша айтқанда ақуызды көп тұтынудың да аз тұтынудың да пайдасы және зияны бар. Сондықтан ақуызды мол тамақтарды көп ішкенде органикалық жүйенің, яғни былайша айтқанда орталық нерв жүйесінің ішкі секрециясына, бездеріне былайша айтқанда осыларды қоздыру, оның кейін бауырды май қаптау,
тәбеттің нашарлау сияқты жайттар болуы мүмкін. Былайша ақуыз көп мөлшерде ішетін болсақ, былайша айтқанда өте майлы тамақтарды немесе ақуыз мол тағамдарды өте артық тұтынудан осындай жайттар келіп шығады. Ал енді осы ақуыздарды адамдар немесе организмдер қабылдап сіңіруіне байланысты, мәселен жұмыртқаның ақуызын айтайық, бұл әдетте өте тоқ тамақ деп есептейміз. Тоқсын. Ал енді сүттің 75%, сиыр етінің 80%, бұршақтың 44% адам денесіне сіңіріледі. Ақуыз күйінде былайша. Адам денесіндегі бауырдағы ақуыз әдетте 20 күнде бір рет жаңаланып отырады. Егер денеде ұзақ уақытқа дейін ақуыз жүйеде азот жетіспеген жағдайда майлардың біртіндеп сіңіп кіруіне байланысты қан плазмасында ақуыздың бірігу бөгеткіш жасайды. Осыдан барып мына қан плазмасы ақуызды сұйылтып жіберетін, сұйықтандырып жіберетін жағдай келіп шығады. Содан кейін барып оңай су құрамы асып кету пайда болады. Әдетте ісініп былайша айтқанда осындай жағдайларда пайда болады. Әдетте ақуыз мына қан құрамында да болады, мәселен қан ақуызы болады. Бұл әдетте 50-60 күнде, яғни 2 айда бір рет жаңаланып отырады. Егер де осы ақуыздар ұзақ уақыт азот жетіспейтін күйде болатын болса, онда мына қанның ақуыз клеткасының жаңалануында бөгеткіш жасайды. Осыдан барып қанағыздық науқасы пайда болады. Ал енді бұлшық еттегі ақуыздар бұл әдетте 1 жыл төңірегінде жаңаланып отырады. Егер де осы ақуыздар азот жетіспесе, онда бұлшық еттердің солып қалу жағдайы пайда болады. Сондықтан бұлшық ет солған науқастарға әдетте азотты тамақтарды көбірек тұтындыру керек. Ал енді онан басқа да мына адамның орталық жүйке жүйесінде, нерв жүйесінде былайша айтқанда ақуыз жетіспесе, онда адам ақыл ес қабілеті төмендеп кетеді, ойлау қабілеті төмендейді, есте сақтау төмендейді. Ал енді жасөспірімдерде осындай жағдай болса, яғни ақуыз жетіспесе немесе жүйеден айтқанда былайша азот жетіспесе, онда балалардың өсіп жетілуі баяулайды. Арықтап дене салмағы төмендеп кетеді, арып шаршайды, ақыл қуаты нашарлайды, жұғымды ауруларға оңай кіріптар болады, қарсылық қуаты төмендеп кетеді. Ал енді ересек адамдар болатын болса, дене қуаты қатты, салмақ азайып кетеді, қан азаяды және азықтық сипатты мына сул ісік және шөк пайда болатын жағдайлар пайда болады. Сондықтан адам денесінде қабылданатын ақуыз мөлшері әдетте денесі қажет ететін ақуыз мөлшерінен көп болу керек. Былайша айтқанда ақуыз қоректік тағамдарды молырақ жеу керек. Бұл енді ақуыз әдетте сүт өнімдерінен сырт хайуанаттардың еттерінде, балық, жұмыртқа, жер жаңғақ дәні дейміз, мына өсімдіктің тамырлары, жаңғақ дәні қатарларда ақуыз біршама молырақ болады. Ал енді осы ақуыздың энергиямен қамтылу мөлшері денедегі жалпы энергияның 10-12% шамасында ұстайды. Табиғи азықтарда осы адамның дене сапасын жоғарылатуда ақуыз өте маңызды. Сондықтан азықтық құрамында ақуыз тіршіліктің заттық негізі саналады. Адам организмі терісі, бұлшық еті, тіпті мына шаш қас кірпіктеріне дейін барлығында да ақуыздарға зәру болып тұрады. Ақуыздарды біз табиғи азықтармен қамтайтын болсақ, онда ол адам денесіне көмек ерекше зор. Былайша айтқанда терінің физиологиялық қабілетінің жақсы болуы, адам денесінің кейбір қоңыр түсті, ақ түсі мәселен, қарала түсіп кетеді қоңыр. Терінің құрғауы мәселен, ақ таңдақ қатарлы жағдайлардың пайда болуының барлығы да осы жас кезінен бастап азықтануға көңіл бөлмеуден. Қазір осы ақ таңдақ балаларда көбейіп бара жатыр. Бұның ненің белгісі болып отыр дегенде осы ақуыздың жетіспеуі, былайша айтқанда қоректіктің тапшы болуы салдарынан былайша айтқанда қоректікке көңіл бөлмеу. Бұрынғы дәстүрлі тамақпенен тамақтану, шай мен нан, бір уақыт тамақтану қатарлы азықтану әдетіміз дұрыс болмағаннан кейін осы қатарлы мәселелерден қоректік жетіспеуден, ақуыз жетіспеуден былайша айтқанда осындай науқастар қазір күннен күнге көбейіп келе жатқан себебінің бірі осы.